Бүгін облыс әкімі Нұротан партиясы Жамбыл облыстық филиалының төрағасы Бердібек Сапарбаевтың қатысуымен облыстық мәслихаттағы депутаттық фракцияның отырысы өтті. Басқосуда 2025 жылға дейінгі сайлау алды бағдарламасын жүзеге асыру мәселесі қаралды. Сондай-ақ партияның саяси кеңес мүшелерімен бюро отырысы өтті. Фракция алдында жаңа жоғары міндеттер тұр. 5 жыл уақыт ішінде атқамінерлер халық егілігі, өңірдің өсіп өркендеуі жолында нендей істер атқармақ. Жиында алдымен осы турасында айтылды. Жамбыл облысы бойынша 2025 жылға дейінгі сайлау алды бағдарламасын жүзеге асырудың жол картасын талқылау мәселесі бойынша облыстық экономика және бюджеттік жоспарлау басқармасының басшысы баяндама жасады. Өзгерістер жолы әр азаматқа лайықты өмір деп аталатын сайлау алды бағдарламаға сайлаушылармен түрлі форматтағы кездесулерде көтерілген мәселелердің шешу жолдары енгізілген. Күлдана Жауынбекованың айтуынша, бағдарламада барлық басым бағыттар қамтылған. Әсіресе әлеуметтік салаға көп көңіл бөлініп отыр. Яғни басты мақсат халықтың тұрмыс жағдайын түзеу. Ал міндеттердің орындалуы осы аппарат мүшелерінің жұмысына тікелей байланысты болмақ. Өздеріңізбен өткізген жиналыстарымен сайлау алды үгіт жұмыстарының барысында облыс тұрғындарынан 1169 ұсыныс тілектер келіп түсті. Ол жинақталып, сараланып, 776-сы бекітілген сайлауалды бағдарламасында ескерілді. Жол картасы сайлауалды бағдарламасының 7 бағытын іске асыру бойынша 122 тармақты, 12 индикаторды қамтып отыр. Барлық нысаналы шаралары мен индикаторлары жауапты мемлекеттік органдарды бекіте отырып, жылдар, салалар бойынша бөлінді. Атап айтқанда, бағдарламада елді мекендерді көгілдір отынмен сапалы ауыз сумен қамту, тұрақты жұмыс орындарын ашу, білім беру және денсаулық сақтау саласының деңгейін көтеру сияқты түрлі тетіктер бар. Сондай-ақ басым бағыттардың бірі кәсіпкерлерді шағын және орта бизнес өкілдерін қолдау болып табылады. Бұл туралы жол картасын талқылауда фракция мүшесі Фарида Жүнісова өз пікірін білдірді. Шағын және орта бизнес саласының өкілі ретінде мені бағдарламада кәсіпкерлікті қолдау мен дамытуға айрықша басымдық берілгені қуантады. Аталған бағдарламаларға сай жыл сайын кәсіпкерлікке арналған 250 жаңа жобаға қаржылай қолдау көрсетіледі. Сонымен қатар еңбек мемлекеттік бағдарламасы бойынша Тараз, Жаңатас және Қаратау қалаларындағы жеке кәсіпкерлерге арналған 35 жоба айқындалып отыр. Сондай-ақ алдағы 5 жыл ішінде 2 мыңнан астам жоба бойынша жеке кәсіпкерлерге несие беру тетіктері кеңейеді. Фракция отырысының күн тәртібіне мұнан өзге Нұр Отан партиясының Жамбыл облыстық мәслихатындағы депутаттық фракциясы жетекшісінің орынбасарын сайлау, төралқа құрамын және фракцияның 2021 жылға арналған жұмыс жоспарын бекіту мәселелері де қойылды. Айта кетейік, жиында қатысушылар тарапынан бірқатар бағыттар бойынша ұтымды ұсыныстар айтылып, талас тудырған мәселелер де көтерілді. Өз кезегінде Бердібек Сапарбаев айтылған талап тілектердің де ескерусіз қалмайтынын жеткізді. Әрбір партия мүшесінің негізгі міндеті біріншіден сол бағдарламаны жүзеге асыруымыз керек. Екіншіден осы жол картасының орындалуын қамтамасыз етуіміз керек. Ең біріншісі мынау біздің облыстың басқарма басшыларының фракцияға келіп есеп беруі дұрыс. Одан кейінгісі мына біздің фракция мүшелерінің халықпенен жиі-жиі кездесуі. Мұнан кейін саяси кеңес бюросының отырысы өтті. 11 бюро мүшесі қатысқан жиында жоғарыда аталған Жамбыл облысы бойынша 2025 жылға дейінгі сайлау алды бағдарламасын жүзеге асырудың жол картасын бекіту мәселесі қаралды. Талқылай келе, бір ауыздан бағдарламаны жүзеге асырудың жол картасы бекітілсін деген шешім қабылданды. Айта кетейік, бұл үшін бюджеттен 2 триллион 165 миллион теңге қаражат қарастырылып отыр. Фарида Сейілханқызы, Асылбек Шолшыбек, Мейірбек Сауранбаев, Жетішетнюс.